JavaScript арқылы осындай қарапайым ойын жасап қараймыз бірінші ашқан кезде менің аты жөнімді сұрайды мысалға атың кім ертай одан кейін компьютер өзі бір санды генерациялайды біз ол санды білмейміз соны табуымыз қажет мысалға үш мен асып кеттім яғни мен үштен демек ол сан төмен деген сөз бір деп қарайық жетпей қалдың деп тұр екі деп қарайық и мен дәл таптым сондай жағдайда экранға жарайсың дейді мен жаңа біріншісіне не деп жаздым ертай ма ертай немесе сіз өзіңіздің атыңызды жазатын болсаңыз өзіңіздің атыңызды экранға шығарады дәл осылай осыны видео барысында JavaScript арқылы жазуды үйренетін боламыз алейкум <coughs> менің атым ертай бүгінгі видеода біз javascript сериясын жалғастырамыз енді біз алдында осы javascript бойынша бір жаңадан бастаушыларға арналған сондай сабақ болған болатын енді тәжірибе жүзінде әртүрлі бір ойымызға келген дүниелерді жасаймыз жаңа біз арнайы қарапайым ойын жасаймыз өте оңай мен осындай шағын ғана файл ашып қойдым енді бұны білесіз деген ойдамын бұл жерде біз App.js gs дегеннің ішіне скриптіні жазамыз және мына жерде қарапайым ғана html документ бұны біз алдыңғы бірінші сабақта айтқан болатынбыз енді ойынның шарты қандай бірінші компьютер өзі бір санды генерациялайды біз оны білмейміз біз сол санды табуымыз қажет егер біз ол саннан асып кететін болса, айтады сен саннан асып кеттің дейді егер жетпей қалсам айтады жетпей қалдың дейді біз солай солай табуымыз қажет енді біз код жазуға кірісейік бірінші біз өзіміздің атымызды жазамыз ойынға кіретін кезде мысалға өзіңнің атыңды жаз деп экранға сұрайды оны біз қалай істейміз бірінші оны java scripтте деген функция бар сол арқылы алсақ болады мен айнымалының атын username деп атадым және ұ, prompt арқылы біз қолданушының атын сұраймыз мысалға сенің атың кім егер біз осылай сұрайтын болсақ мына жерден результатын ашқан кезде міне сенің атың кім деп сұрайды мына жерге біз не жазатын болсақ та кейін біз оны алуымызға болады енді бұл осылай қала берсін бізге енді санды генерациялау қажет компьютер өзі бір санды генерациялау қажет яғни бір санды ойластырады ол біз соны сон табамыз JavaScript арқылы қалай сан генерациялауға болады мына жерде мен жаңадан айнымалын ашамын және оны generated number енді сіз кез келген атаумен атасаңыз болады comp number әйтеуір кез келген атаумен енді бұл санды генерациялау қажет санды JavaScript арқылы қалай генерациялауға болады ол үшін маз деген арнайы функциялар бар алдыңғы сабақта айттым ба айтпадым ба менің есімде жоқ мен қалдырған сілтемелерден өтсе жаңағы бірінші сабақта сол жерде бұл функциялар туралы өте көп жазылған енді өте көп емес нақты керек ақпараттың бәрі бар бірінші біз не істейміз маз рандом деген функция бар түрде бір белгілі бір сандарды генерациялап береді бұл қалай жұмыс жасайды қазір көрейік мен қазір экранға шығарамын бұның не шығаратынын документ брайт дедік және экранға осы санды шығарып береді мына жерде міне әртүрлі цифр тұр енді мен мынау кедергі келтірмес үшін мен осы уақытша алып тастайын жабаскриптте осындай комментарий жүйесі бар жай ғана кодты текст деген текстовый қылып жібереді ол орындалмайды міне осындай санды генерациялайды үлкейтейін түсінікті болу үшін бұл жерде байқап отырғаныңыздай сандар біріншіден осындай ұсақ және бүтін емес яғни yani, бүтін емес деп осындай қарапайым тілмен айта берейін бізге бір екі үш төрт деген сан керек қолданушы сірә мына санды таба алмайды ол не істесе де ол үшін біз не істейміз математикада дөңгелектеу деген түсінік бар мысалға бес бүтін оннан төрт па бес деп ала салады бес бүтін оннан тоғыз ба алты деп ала салады деген секілді олай дөңгелектеудің джабаsскриптте біраз жолдары бар біз ең қарапайымына тоқталайық маз роунд мысалға қараңыз мына жерде бес бүтін төрт бес бүтін оннан екі деп егер цифр болатын болса ол мына жерде міне бес деп экранға шығарады егер бес бүтін оннан тоғыз болса ол міне алты деп шығарады енді соның ішіне мен жаңағы функцияны жазамын яғни 0 бүтін оннан үш бүтін оннан сегіз бүтін оннан тоғыз деген цифрлардың бәрін ол міне бір деп шығарады сол нөл мен бірдің арасында бірақ бізге керегі нөл мен онның арасындағы цифрлар біз оны қалай істейміз просто мына жерде мынау мысалға нөл бүтін оннан үш деп бірдеңені көбейтіп шығарып береді біз соны просто көбейтеміз мысалға онға егер біз оны онға көбейтетін болсақ ол мынадай цифрды шығарады міне жеті бүтін оннан үш егер жеті бүтін оннан үш деп тұрса демек ол жеті деп ала салады тоғыз бүтін оннан төрт па тоғыз деп ала салады олай алу үшін жаңағыдай маз раундтың ішіне жаза саламыз сондай жағдайда міне бізде мынадай цифрлар шығады сегіз екі бес төрт әйтеуір нөл мен онның арасында болады себебі біз он деп жаздық мына жерге егер мың болатын болса керісінше бізде міне осындай болады енді мың болған жағдайда әрине ол таба алмайды сондықтан табу қиындау болады сондықтан біз жай ғана он деп жасайық. бізде енді компьютер дайындайтын цифр дайын компьютер бірінші программаны қосқан кезде өзі цифрды генерациялап береді енді келесі задатша. біз қолданушыдан сұрауымыз қажет ол цифрды енгізу қажет сол цифрды мынаумен сәйкестендіруіміз қажет егер дұрыс емес болса дұрыс емес дейміз дұрыс болса дұрыс деп экранға шығаруымыз қажет оны біз не қалай істейміз мына жерге конст деп жазайық және user мен number деп атайын оны қолданушы өзі бір цифрды экранға жазу үшін тағы да промт деп ашамыз және мына жерге санды жазыңыз санды жазыңыз деп осындай сұрайды егер ол санды жазатын болса жаңағыдай сол экранға шығарады мына жерден біз тексеріп көрсек болады а қате кетті санды жаз дейді мысалға он немесе бірдеңе деп жатса оны да экранға шығарып жібереді сондықтан бізге тек қана санды алу қажет алдыңғы сабақта қарастырған болатынбыз парс инт деген бар ол тек қана экранға санды шығарады яғни бізге тек қана қолданушының енгізген саны ғана қажет ға мысалға мынадай болса міне мынадай ошибка шығарады бұл яғни сондай ескерту 454 болса енді біз келесі кезекте мына компьютер енгізген сан мен мына қолданушының цифрын тексеруіміз қажет бір біріне сәйкес келе ма келмей ма ол үшін біз жай ғана if деген сондай тексеру операторларын қолдансақ болады яғни шартты операторлар generated number дейміз тең болса яғни компьютер ойлаған цифры қолданушының жазғанына тең болатын болса ондай жағдайда экранға біз не деп шығарамыз әрине документ брайт ну окей ну окей деп экранға шығарады керісінше болған жағдайда ол now, now деп экранға шығарады енді біз көреміз санды жазыңыз дейді он дейді ноу no. яғни біз дұрыс емес ну no. төрт деп көрейік міне н случайный түрде біз төртке дәл келдік міне окей okay, дейді яғни біз жа, компьютер ойлаған са, мен біздің ойымыз дәл келді жоқ үш емес сегіз жоқ емес алты ондай емес егер жаңағы бірінші видеода басында көрсеткенімдей егер ол дұрыс емес болатын болса дұрыс емес деп қайта қайта сұрай беру қажет және ең бастысы егер ол мен енгізген сан дұрыс емес болатын болса ол айтуы қажет мен мысалға бес дедім ба ол жетіні ойлады ма сол кезде айту керек сен мен ойлаған саннан төмен кетіп қалдың яғни жетпей қалды деген секілді оны біз қалай істейміз егер ол дұрыс емес болған жағдайда біз тағы бір деген тексереміз егер компьютер ойлаған сан қолданушы енгізген саннан үлкен болатын болса компьютер ойлаған сан қолданушы енгізген саннан үлкен болған жағдайда экранға шығаруымыз шығар қажет жетпей қалды жетпей қалдыңыз яғни ә, компьютер мысалға онды -да ойлайды қолданушы болса не істейді жеті деп енгізеді сонда жағдайда ол жетпей қалады ал егер керісінше болған жағдайда яғни else. ал керісінше болса яғни жетпей қалмаса керісінше мысалы компьютер бесті ойлады қолданушы он дейтін болса демек ол асып кетті асып кеттің деп жазамыз асып кеттің мысалға он деп жазайық ноу no, деп және асып кетті яғни дұрыс емес бірінші мынау тексті шығарады міне және жетпе қалды асып кетті деген қайтадан көрейік егер үш дейтін болсақ міне жетпе қалдыңыз яғни ол шамасы компьютер үштен жоғары цифрды -да ойлаған ну мысалға жеті дейік жетпей қалды 6 асып кеттің төрт жетпе жетпей қалды үш тағы бірдеңе деген секілді енді бұл жерде қандай мәселе бар басында біз ойластырған кезде егер ол дұрыс емес болған жағдайда қайта қайта сұрай беру керек ал біз мына жерде қайтадан енгізу үшін оны біз страницаға обновление жасауымыз қажет және ол каждый обновление жасаған сайын мысалы біріншісінде мынау басқа цифрды ойлады ма мысалы он асып кеттің деп тұр мысалға ондай жағдайда келесіде тағы да бір енгізген жағдайда ол басқа цифрды генерациялайды ал бізге ол керек емес сондықтан біз бұл жерде цикл қолданамыз алдыңғы видеода біз while деген циклді қарастырған болатынбыз біз дәл қазірде сол циклді қолданамыз ол үшін біз не істейміз бірінші мына жерге тағы бір айнымалы қосамыз is success is success False. Құқын. бұл не істейді егер қолданушының енгізген ответі дұрыс болатын болса ол true деп енгізіледі javasкрипте қараған болатынбыз Boolean деген сондай тип бар ол true false, яғни дұрыс дұрыс емес автомат түрде дефаултный түрде яғни false болады енді ол қайта қайта орындала беру үшін біз не істейміз оны циклге аламыз мына жерге while деп жазамыз is success, егер is success дейміз керісінше яғни дұрыс емес болса яғни қа тең болатын болса мынаны қайта қайта орындай береді қашан дұрыс енгізгенше міне осылай енді біз осыны қайтадан орындап көрейік бұндай жағдайда 10 деп жаздық мысалға тағы да жаз және 35 бес тағы да жаз деп тұр қайта қайта орындалып тұр бірақ экранға жаңағыдай ескерту шығып тұрған жоқ ол ескерту шығару үшін мына документ брайт емес біз басында жазғанымыздай просто алерт деп жазамыз көрейік он қайтадан перезагрузк жасап жіберейін немесе менде бір қате кетті төрт асып кеттің деп тұр мысалға ну енді төрт емес новый цифр генерацияланған жоқ просто мына жерге келген кезде мынау орындалады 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 мына жерге келген кезде мынау условие орындалады егер мынау дұрыс емес болатын болса ол қайта қайта сұрай береді қайта қайта мына жер яғни қайтадан орындалмайды деген сөз мысалға үш дейік асып кеттің екі асып кеттің бір яғни бір дұрыс егер дұрыс болған жағдайда мынау орындалмау керек ол үшін біз мына жерге просто жазамыз i success true яғни бұл не істейді мына жерге ответ тексереді егер ол дұрыс болатын болса дейді мына i success деген trueға өзгертеді ал мына жерде міне условие тұр егер ол фолс болған жағдайда ғана мынау қайтадан орындалады яғни дұрыс емес болған жағдайда ал мынау деп тұр демек орындалуын әрі қарай тоқтатады деген сөз сондықтан біз қайттан іске қосайық он асып кеттің жеті асып кеттің төрт жетпей бе қалды бес жетпей қалды алты окей okay, міне енді келесі. мына жерде окей okay емес мысалға жарайсың ертай деген сөзді экранға шығару қажет басында қолданушының аты жөнін сұрайды сенің атың кім деп егер ол дұрыс жазды ма жарайсың дейді одан кейін соның атын автомат түрде қасына жалғау қажет оны қалай істейміз просто жарайсың дейміз одан кейін плюс қоямыз және мына User name деген сөзді мына жерге жазамыз және қайттан іске қосайық сенің атың кім ертай санды жаз бір кіс, компьютер бір санды ойлады ну үш деп жазайық о жарай бірден де, бірден де дөп түсті міне жарайсың ертай қайттан көрейік атың кім ертай санды жаз он ну, асып кеттің дейді ну сегіз асып кетті төрт жетпей қалды алты жарайсың ертеңміне міне дәл осындай егер сіз ә, мына кодты жазуға ерінетін болсаңыз немесе сізге сондай түсініксіз болатын болса онда мына кодты жай ғана төмендегі сілтемеге өту арқылы бірден жүктеп алсаңыз болады яғни көшіріп алсаңыз болады төменде мен телеграм каналыма сілтеме тұр сол жерде осы кодқа кодтың исходнигі болады мен соны салам, сол жерден мен телеграм каналыма тіркеліп жүктеп алсаңыз болады және де егер сізді iйт саласындағы басқа да тақырыптар қызықтыратын болса онда төмендегі жаңа телеграм каналыма өтіп сол жерде арнайы чат бар сол чатқа қосылсаңыз болады сол жерде басқа да осы IT саласын үйренгісі келетін әртүрлі жастар болсын сол жерге тіркелген сұрақтарыңызды жазатын болсаңыз сізге міндетті түрде жауап беретін болады және қосымша өзіңізді мазалаған басқа да сұрақтарды сол жерге жазатын болсаңыз әрине жауапты тезірек аласыз сілтеме осы видеоның астында телеграмдағы каналыма жазылып жаңа видеолар туралы басқа да ақпараттарды біліңіз осымен видеоны аяқтаймын келесі кездескенше